құрметті студенттер, бүгінгі сіздермен өтетін темамыз жоғары оқу орындары бағдарына мөлшерленген кадрлы даярлау мекемелері ымараттары жайлы оқу өтіледі. Енді жоғары оқу орындары һәм жоғары оқу орындарының учаскаларына болған талаптарға тоқталып кететін болсақ, жоғары оқу орындарын жайластыру шаһар нормативтік пайдалар, яғни 2.07.01 құрылыс талаптарына мұқият түрде әмелге асырылады. Соныменен бірге жаңа құрылатын ғимарат ғимараттарды, біз білеміз, электр суы, газ бен интермелеу, орайласқан канализация тармақтарына жалғау сияқты һәм басқа да бірқатар жұмыстарды есепке алуымыз керек. Міне сол басқа ғимараттардағы сияқты жоғары оқу орындарында міне бұл мәселеге тар беруіміз керек. Төртін һәм оннан да көп студенттер оқуға мөлшерленген жоғары оқу орындарының һәм өзінің құрамында үлкен мұқтардағы арнаулы объектілер, лабораториялар, конструкторлық бюролары, клиникалар, полигондар, тәжірибе учаскаларын ой ішіне алған майдалады. Сонымен бірге комплекстік талаптарды есепке алған алда керекті объектілерді қаланың шеткі аймақтарында жайластыру зәру болады. Енді бұндай қаланың шеткі тарапына жайластыратын жоғары оқу орындарының ішіне ауыл қожалығы бағдары бойынша, яғни тәжірибесі қожалықтарға 20 айдармен байланысты болған жоғары оқу орындары қаланың шетіндегі, әдетте қала шекараларына тақалған зоналарда жайластыру керек болады. Жоғары оқу орындарының учаскаларын магистрал көшелерменен кесіліспеуі, учаскі сол майданшада пиадалардың жүруі һәм транспорт ағымының болуына әсер етеді. Яғни сол жоғары оқу орындары аймағы жайласқан орында пиадалар жүру үшін де жол, һәм транспорт қатынау үшін де жолдар қойылған болу керек. Жоғары оқу орындарының майданы анық қала құрылысы шарайтларына муафық түрде, яғни шыныкі 2.07.01-ді есепке алған алды анықталады. Учаскаларды орап алу жергілікті шарайтларды есепке алған алды көзде тұтылады. Яғни учаскаларды орап алу дегенде сол жерлерді шарайтымен айтқанда забор қорған менен қоршау, қос конструкцияны қорғаулары назерде тұтылған. Оқу полигондары һәм тәжірибе қожалықларын оқу орындарынан оларды тиісті істеп шығару карханаларымен бірлестірілген алда айрықша жайластыруға рұқсат етіледі. Оқу полигондарын істеп шығару, тәжірибе учаскаларын һәм басқа да арнаулы объектілердің майдаларын жойба тапсырмасына муафық технологиялық талаптар тиканында анықталады. Енді бұл жерде бір нәрсе тоқталып өтуіміз керек. Тәжірибе қожалықтары оқу орындарынан деп атапты, һәм де істеп шығару, яғни бұл жерде айрым бір оқу орындары бар, сол азық ауқат өнімдерін істеп шығаруға бағдарланған химия технология институттарында не сол жерлерде технологиялық талаптарды есепке алу керек деп отыр. Мен сол жерде жаңағы оқу орнымен біргелікте істеп шығарушы тәжірибе учаскаларды қасына жайласқан болу керек, яғни сол амилиатты өту дәуірінде сол қандай да бір өнімдерді, макаронларды, емеса басқа да кондитер өнімдерін, нан өнімдерін істеп шығаруды сол оқу корпусының өзінде қапталында ұзақ масафада жайласпаған алда жайластыру керек. Һәм бұл жердегі қаланың ішіндегі аспап үскінелерін жайластыру сол технологиялық талаптарға тікелеңген алда анықталады. Яғни сол аспаптың өлшемі, ұзындығы, ені, биіктігі, мен солардың хәммесі есепке алынады. Һәм олардың неше ватт тоқпен кеп тұрғанлығы, егер тоқ болса, газ болса, олардың қауіпсіздігі, тәмилену хәммесі есепке алыну керек болады. Енді жоғары оқу орындарының жер учаскаларында төмені, яғни оқу һәм ілми тексеру бөлімдері, ауқатлану, сауда, қызмет көрсету, яғни саламаттастыру медпунктілер, спорт қожалық техник зоналар белгіленген
жатақхана оқушылар құрамы үшін үйлер ажыратылған алда зоналастыру нәзірде тұтылу керек. Насосханалар, оңалту ұстаханалары, гараждар һәм складтарды қожалық зоналарында жайластырды. Спорт зоналары әдетте оқу зоналарының қапталында жайласқан болу керек. Бірақ та жоғары оқу орнының жер учаскелерін көкемзарластыру майданның ең кемінде ұлма майданы 35%-ын құрауы керек. Жоғары оқу орындары һәм ғылыми тексеру ұйымшылары үшін ғимараттар магистрал көшелердің тез әрекетлену бөлмені ең кемінде 20 метр ұзақтастырылған, ал басқа жағдайларда болса жергілікті Ахметтегі көшелердің өту бөлмені ең кемінде 25 метр аралықта болған болуы керек. Жоғары оқу орындарының ғылыми тексеру бөлімлері әдетте оқу бөлмелерімен бір комплексті жайластыру ұсыныс етіледі. Арнаулы ғылыми тексеру лабораториялар, тәжірибе полигондары һәм басқа объектілерді істеп шығару ғимараттары һәм инжатларына тиісті технологиялық талаптарға тиісті санитария нормалар һәм дөңгелек атрапты қорғау талаптарына муафық жайластыру зәру. Медицина жоғары оқу орындарының қапталында әдетте поликлиника һәм стационарлар корпуслары үшін клиник зоналар ажыратылған болуы керек. Ашық спорт инжатлары комплекслерінде сыртқы тарапта хәжетханалар, абадластырылған майданшалар, су ішу фонтанциялары һәм демалу майданшалары һәм басқа да абадластырылған бөлімлері, яғни сол электр тоғымен жартылған тиісті яғни сол қапламалар болғанда площадкілерді майданшалардың қапталары қорғалған болу керек, сол топлар ұшып кетпеу үшін һәм басқа да нәрселер тесіп қалған алды. Көкөлем зарластыру суменен тәмелі һәм тағы басқалар тесіп қалуымыз керек. Ашық спорт инжатларының оқу лабораториялары, кітапхана, ғылыми тексеру ханаларының айналары тарапынан тәртіпті жайластыру ұсыныс етілмейді. Себебі білеміз, спорт майданшада шалқымалардың болуын есептеуіміз керек. Айтып өтілген каналдардың айналары спорт зал инжатларының арасында 20 метрден кем болмауы керек. Егер де бұл аралық 20 метрден кем болып қалған жағдайларда сол спорт залын тиісті шалқымды жұтушы құрылмаларменен кешіресіздер, шалқымды жұтушы материалдармен қорғауға рұқсат етіледі. Яғни бұнда да сол санитария гигиеналық талаптарды есепке алуымыз керек. Яғни сол біздердің шалқымды жұтушы материалдарымыз адамдардың сол ауа райының ысуы, яғни суы нәтижесінде өзіне қандай да бір иісілерді, яғни оның өзінен шаңын шығаруы, конденсқа ысып кету нәтижесінде біз солардың әмесін есепқа алып, сол санитария гигиеналық талаптарын есепқа алған алда жайластыруымыз есепқа алған алда жойып аламыз керек. Оқытушылар үшін жатақхана, мейманхана һәм тұрақ жайлар ұлыма тұрақ жай зонасында жасау зоналарында жайластыру ұсыныс етіледі. Жатақхана бөлек жайластырылғанда оның оқу зонасы арасындағы ұзақтығы 30 метрден асып кетпеуі керек. Пиада жүру уақытымызда яғни сол орынға транспорт арқылы келу имканияты болуы керек. Оқу ілімі тексеру жоғары оқу орындарының учаскаларының административтік жәметлік корпусларының ақтында авто тұрар орындары нәзерде тұтылуы керек. Яғни 1000 адамға 15 машина есабынан, яғни сол 1000 адамның ішінде студенттер, оқытушылар, курс тыңдаушылары һәм басқалар үшін 1000 орынға 15 машина есабына, 1000 адамға 15 машина орын есабына анықталады. Жоғары оқу орындарын орап алған учаскада ең кемінде 2 кіру орны нәзерде тұтылған болу керек. Ғимараттар атрапында өту үшін машиналар үшін айланып өтетін жолдар көзі тұтылған болу керек. Ғимараттың диуалынан кемінде 5 метр ұзақтықта жайласқан болу керек. Жоғары оқу орындарының қала
атырабы зонасында жайластырылды. 3 километр ұзақлықта өтуші депосынан пайдалануға мүмкіняті болу керек. Яғни бұл біздердің қазіргі өзен соғып атырған корпусымызда бұл талапы толық жауап береді. Бірнеше жоғары оқу орларын қаптал қасында қоныстас жайластырылғанда әдетте ұлыма тұрақжай һәм спорт зонасы, ұлыма клуб, көргізбе комплекстері, ұлыма поликлиника, саламат насыр комплекстері назарда тұтылуы керек. Яғни бұл жерде бір кішігірім студенттер үшін қалаша пайда етілген болу керек бұндай уақытларда. Енді тикарғы ханаларына тоқталып өтетін болсақ, жоғары оқу орларының ханалары сол жердегі тикарғы оқу бағдары не екендігіне қарап жойғаланады. Мәселеткеден біз өзімізге қарайтын болсақ, бізде құрылысшылар үшін басқа оқу орларынан айырмашылығы сол ымаратларды жойғарлау, есаплау. Яғни бұны ымаратларды жойғарлау, есаплауды компьютер графикасынан пайдалану, немесе сол батынында отырып сызмаларды сызу. Не бұлардың бұл жерде біздегі не керек болады, сол әрбір адам жеке отырып компьютерді пайдалану, сол һәм компьютерді іске шығарған сызмаларын принтерде, мысалы плоттерлерде шығару мүмкіняті болу керек, мысалы 3D принтерлерден пайдалану мүмкіниятларын білуіміз керек болады. Һәм де курс жұмыстары, диплом жобаларын сызу үшін бөлек айрықша каналдар қойылған болу керек. Яғни бұнда әрбір адам өзі жеке түрде отырып сызылма сызу мүмкіниятына ие болу керек. Һәм де сол әрбір талаба үшін жақтыландырушы лампалар қойылған болу керек. Ямаса сол консерваторияны атқарайтын болса, яғни сол консерваторияда бізде білеміз көбінесе әртүрлі аспап үскенелерден діржек, дутар, пианино, тағы басқа ұқсаған аспап үскенелерді шерту, олардың сырларын, сол аспап үскенелердің ямаса қалай жасалуы, мен ұлыма сол опера, балет, әртүрлі мәдени нелерді есеп алған алда жойғарланады. Бұнда сол мәселен апай біріне неге тоқталып кететін болсақ, лицензия тұрақжай ғимаратларына біз айтып кеттік, бір мүмкіндігі кем болмаған алда есепланады деді. Енді осындай жаңағы консерватория аямаса құрылыс архитектура құрылыс бөліміне арналған оқу корпусларында лестницалардың ені 1-2, 1.5 метрден кем болмау керек. Яғни сол жердегі студенттердегі аспап үскенелердің яғни сол жердегі студенттердің немене шұғылдануын есепке аламыз. Яғни біздерде сол мольбертлері немесе курс жұмысы бойынша қағазларын яғни сол қағазларда барын қознақларды футлардарға салып алып жүрген кезінде істе мешает етпеу керек. Біреу сол сызылмаларына ямаса басқа да сол аспап үскенелеріне тиіп оған зиян тигізбеу керек. Мен солардың бәрін есепке алған алда 1-2, 1.5 метр деп алу есепке ұсыныс етілген. Бірақ апай тек тыңдауменен, естуменен, жазуменен шұғылданатын оқу орлары болады. Міне сол жерлерде, яғни сол аспап үскенесіз келетін оқу орларында 1-2 метр құрып, тек қана 1-2 метр етіп лестницаның енін алу ұсыныс етілген. Бұл жерде слайдқа қарап тоқталып кететін болсақ, оқу орларының
қабатланың бекіліклері көрсетіліп өтілген, яғни сол жердегі аудиториядағы адамлардың санына қарап отырып қабатлардың бекілігі полдан потолокқа шеккенімді аралық, яғни бұл жерде шипке шеккенімді деп жазылған аралықлар айтып өтілген. Жоғары оқу орланы оқулары әдетте студенттер оқу орлары бір қабаттан төрт қабатқа шекем алуға рұқсат етілген. Тоғыз қабатқа шекем қандай уақыттарда рұқсат етіледі? Тоғыз, бес қабаттан жоғары орларда, егер тоғыз қабат деп жобаланған болса, бес қабаттан жоғары орында ректорат, администрация, һәм басқа да сол администрация үшін керек болған басқа ханалар жайластыруға рұқсат етілген. Себебі бұл жерде енді төрт қабатқа шейін рұқсат етілген себебі сол қауіпсіздік қағидаларын сақтауымыз керек. Өрт болған уақытта, басқа да табиғи апаттар болған уақытта сол ханал төрт қабаттың ішінен адамдарды эвакуация ету жағдайларына сақталған болуымыз керек. Осылардың барлығын сақталған алда тек бірінші қабаттан төртінші қабатқа шейін студенттер оқуға рұқсат етіледі. Енді бұдан тысқары, және бір нәрсені айтып кетуі керек, осы жерде міне поточный аудиториялар көрсетіліп кетілген слайдтың төменгі бөлімінде, яғни сол 100 орлық, 75 орлық поточный аудиториялар, яғни бұл жерде сол поточный аудиторияның жайластырылуы әдетте бірінші қабатта жайластыруға рұқсат етіледі. Тек базы жағдайларда орынның жетіспеуі һәм басқа бір нәрсе есеп қалған алда екінші қабатта жайластыруға рұқсат етіледі. Тек басы жағдай, бірақ ләжі барынша максимал түрде бірінші қабатта жайластыруға харекет етуіміз керек. Енді жоғары оқу орларының ішіне тек сол жоғары оқу, тек оқу корпусын емес, оның қасына лабораториялары, яғни административті қожалық һәм техниканалар, кітапханалар, спортпен шұғылану орлары, буфетлер, асханалар, мәдени заллар, яғни мәдени заллары, сол әртүрлі кеулешер ойларды өткізу, яғни байрамларда әртүрлі концертлерді өткеру үшін арналған залларда бұл жерде айтылып жатыр. Одан кейін сол студенттердің бос уақыттарын мазмұнлы өткеру үшін арналған клубтарды да сол оқу корпусының территориясында жайластыруымыз керек болады. Енді сол оқу корпусларын жайластыруда сыйымдылығын сол корпусқа оқушылардың сыйымдылығы һәм қаналар майдаланы технологиялық есеп-қисаптан алуымыз керек. Һәм де және бұл жерде бір нәрсе есеп алу керек. Оқу жоғары оқу, жоғары һәм орта арнаулы білім министрлігі тарапынан тасдиқланып келінген оқу дәстүрлері һәм оқу режелерін есепке алған алда тикары һәм жәрдемші ханалары жойып алынады жоғары оқу орларын. Базы бір уақытларда жердің астыңғы бөлімі, яғни сол цокольный частада ханалар жайластырылды, яғни бұл жерде сол лабораториялар һәм басқа да қожалық ханаларын жайластыруға рұқсат етіледі. Цоколь қабатында арнаулы белгіленген лабораторияларды технология талаптарға тикарланған алды, гардеробларды, спорт залларды, тренажер залларды, санузел, душхана, қожалық каналары, асханалары, сауда комплекстерін, қызмет көрсету ханаларын, сол жаңағы жамаат биналары вә инчатлары деген 2.08.02 шахан нормативтік қағидаларына муафық түрде жайластыруға рұқсат етіледі. Енді подвал қабатларында да сол нормативке тикарланған алда су трубалары һәм канализация, насосхана, бойлер ханалары, вентиляция камералары, лифт машина бөлімлерін ханаларын жайластыруға рұқсат етіледі. Енді жоғары оқу
Орланын тиканаларын турдан тур табий жактылык менен таминдөө керек. Хам айналары сырткы тарапка карап ачылатын фрамугалы айналы, яны сол рычаг жардамында немесе автоматтик дастак жардамында самалыктатын болу керек. Яны бул жерде биз рычаг койгонбуздун себеби бизде билебиз, имаратыбыз 9 кабатта эмесе 4 кабатта болгон убакытта самалдын бакыты сыртка карап ачылган кезде баз бир убакытлары самалдын күчлүү болуу эсебинен айнала жабылып кетүү эмесе кайта кайта ашып жабылып козголуп кетүү салдарынан сол айна конструкцияларынын өзүнүн убакытынан тез жумуш мүддөтүн тамамдоону алып келүү мүмкүн. Солардын баарын эсепке алган алда ылажы барынча айналарды сол сырткы тарапке рычаг жардамында ашылатын кылып жойбарлообуз керек болот. Энди адамдардын баардыгы жыйналып топтонатын каналары, яны сол аудиториялар эмесе поточный каналары туурдан туур эмесе мүйшасында самаалатуу, сондай эле коридор аркылуу эмесе капталдагы каналар аркылуу самаалатуу эсепке алынышы керек болот. Окуу лаборатория каналарынын полдон айна астына шикеми болгон аралык, яны полдон подоконникке шикеми болгон аралык 80 сантиметр эсепке алынышы керек. Яны бул биз билебиз сол 80 сантиметр болгон кезибизде адамдардын отурган кезинде сол партанын үстүнө жактылыктын туура түшүүү эсепке алынышы керек. Хам сол студент окуган убакытта караңгы болмогу, хаддан тышкары жактыда болмогу менен шулардын, яны сол адамды окуган убакытта талыгып шаршап калмогу, көзүнүн шаршап калмогу менен шулардын хаммесин эсепке алган алда бул 80 сантиметр көрсөтүп өтүлгөн. Жогору окуу орнунун каналары аудиториялар өлчөмүн каналарды конденсациялоо имканияты болмаганда бир адамга 5 метр куб эсебинен алынуу керек болот. Спорт залдары, каналары, тантаналар залдары, хам бош убактылар, клублар, студия каналары, китапканалар, асканалар, окуу каналары, кафедранын деканаттары алардан натыйжелүү пайдаланууну назарда тутуп жойбарабыз керек. Яны сол бул айтып отурган каналардын арасындагы аралыктар жада узак аралыкты курамоо керек. Биз хам ондон көп орлу аудиторияларда курс жойбасы хам диплом жойбарларын аналог кабинеттерде жогору жактыландырылган зенитлер менен жактыландыруу назарда тутулуу керек. Үлкөн өлчөм залы каналар эки тараплеме табий жактыландыруу, табий самалат имканияттары назарда тутулуу керек болот. Жасалма жактыландыруу менен жартуу көзү тутулган китапкана складлары һәм китапканалардын каталог залдары, телестудиялар, фотолабораториялар, гардеробдор, санузелдер, душканалар, хажетканалар һәм окуу корпуслары, лабораторияларды жактыландыруу айрыкча бөлөк деректен һәм автоном электр таминдөө шарыяттарын көздө тутулган болуу керек. Энди сызылмачылык залдары, сүрөт залдары, сүрөт һәм хайкел менен шугулануучу каналар, хайкелдер жасоо менен шугулануучу каналардын жактылык айналарын арка тарапке карап жойбарлоо керек. Яны арка шыгыс, арка батышка карап багдарланган болуу керек. Окуу кабинеттери 70-10 киши аудиторияларды кубла шыгыс тарапке карап жойбарлоо усунуш этиледи. Энди бул жерде жанагы сүрөтканаларын сол арка батыш тарапке карап жойбарлаган дагы максат биз билебиз сол ар түрлүү краскалардан, акварель боеолордан һәм соңсуз башка да нерселерден пайдаланган убактыбызда
сол краскілердің ағып кетпеуі, тез нормада құруы, немесе жаңа хайкерлерді жасау уақытында да хәдден шығар қананың ішінің ысып кетуі нәтижесінде күйіп кетуі мүмкін, немесе сол сызылма сызып отырған немесе хайкер жасап отырған адам енді ол әрекетте болады физически, сол әрекетте болған уақытта ол адамға қолайсыздықтар тудырылмауы керек. Ал басқа тек 75 адамнан кіші болған аудиторияларды көбінесе біздер тек оқуменен, естуменен, тыңдауменен болатын ханалар, иә, математика болуы мүмкін, ана тілі ханалары болуы мүмкін. Міне сондай ханаларды ләжі барынша сол шығыс жемісі құба шығыс тарифтерге қарап жобалауымыз керек. Себебі бұл жерде адамдарда артықша әрекетленулер болмайды. Сол бір жерде отырып тыңдаған уақытта оларда жаңағыдай не дейміз, энергия сарфам шығылмайтын, терлеп кету деген нәрселер болмайды. Мен соларды есепқа, бұларды да есепқа алған алды. Сол құбыла һәм құбыла шығыстарге қарап жобалау ұсыныс етілген. Енді ымараттардан адамдарды сол әртүрлі табиғи апатлар емесе басқа да тиімсіз жағдайлар болған уақытта ымараттардан адамдарды эвакуация ету үшін коридорлардың кеңлігі шаһар норматив қағидалары 2.01.02 этикаланған алды алынады. Яғни сол текшелердің кеңлігі оқу лаборатория корпусларында 1.5 метр етіп алу ұсыныс етілген. Оқу корпусларында коридорлардың ені ең кемінде 2.2 метр, рекреация үшін пайдаланатын ханалардың ені кемінде 2.6 метр, ең көбіне 3.2-3.6 метр етіп алуға ұсыныс етілді. Аудитория һәм 50-ден артық көп орынлы оқу залдары, тантаналар һәм спорт залдары, 50 орынлы һәм оның көбірек орынлы тамаша балконлары, оқу залларының антресоллары ең кемінде 2 эвакуация шығу орынларына ие болуы керек. Аудиториялар һәм залханаларының эвакуация шығу орынлары бір уақыттың өзінде 50 адамнан көбірек адамға тоқланатын орынларда 2 есік қойылу ұсыныс етіледі. Ымараттар эвакуацион шығу коридорларының кеңлігі шаһар нормативтік қағидалары, яғни 2.01.02-ні есепке алған алды жобалануы керек. Текшелердің кеңлігі оқу лаборатория корпусында 1.5 метр етіп алу ұсыныс етіледі. Оқу корпусларында коридорлардың ені кемінде 2.2 метр, рекреация үшін пайдаланылатын орынларда ең кемінде ені 2.6 метр етіп алынуға рұқсат етіледі. Енді аудитория сахналары төмендегі майдан көрсеткішлер тиканда қалып етіледі. Яғни 12-15 орынға 2 метр квадраттан, 25 орынға 2.2 метр квадрат, 30 орынға 1.8 метр квадрат, 50 орынға 1.5 метр квадрат, 75 орынға 1.4 метр квадрат, 80-100 орынға 1.3 метр квадрат, 100-150 орынға 1.3 метр квадрат, 150-180 орынға 1.2 метр квадрат, 200-300 орынға 1.1 метр квадраттан алу ұсыныс етілген. Енді 100 орынлы һәм оннан үлкен аудиторияларда аудитория столлары қатарлар аралығында өту орынлары, яғни 0.6 метр есебінен әр 100 адамға әрбір өту орланың кеңі ең кемінде 1.2 метр һәм 1.8 метрден үлкен болмауы керек. Жоғары математика, сызылма, сызба геометрия, материалдар қарсылығы лекциялары, шынығулары үшін 100-150 орынлы аудиторияларда әдетте 36 метр квадратты препаратор ханалары нәзерде тұтылуы керек болады. Дене тәрбиесі аудиторияларының қасындағы сол әртүрлі әспеп үскінелер сақтау қанасы майданы жойба тапсырмасына тикарланып ұсыныс етіледі. Үзіксіз қалдау өтілмеген қатардағы орындықларды жайластыру 2.08.02 шыныкі нормаларына муапық эвакуация талаптарын есепке алған алды әмелге асырылуы керек болады. Қия курсылы орындықлар, яғни трибуналар өлшемдер төмендегі кеңдікте алынады, яғни 0 бүтін ені кеңдік ені
0,55 метр, отырғыш биіктігі 0,45 метр. Қия жайласқан орындықтың қыры 0,75 метр болу керек болады. Аудитория һәм оқу кабинеттеріндегі столлардың өлшемдері, яғни біздер отырған столлардың өлшемдерінің ұзындығы 60 сантиметр, кеңдігі 50 сантиметр, биіктігі 75 сантиметр болу керек. Столлар әдетте екі орындық болып нәзерде тұтылады. Оқу кабинеттері сызылма сызу залларының майдалары үсті есаптан курсам диплом жойбарындағы жойбарларды сызу сол таблицада келтірілген көрсеткіштерге муафық қабыл етіледі. Яғни бұл орындар мына таблицада көрсетілген оқу кабинеттері үшін анау компьютерлар менен үскінеленген каналар үшін лингафон каналары, курс һәм диплом жойбарларын орындау үшін сызбасы каналары, архитектура һәм көркем жоғары оқу орындары үшін каналардың майдалары мына таблицада келтіріп өтілген. Бұл жерде сол жоғарыда айтып өтілген поточный аудиторияладағы студенттердің жайласу отыру орындары көрсетілген, яғни бұл трибуна тәрізінде көрсетілген. Не болса трибуна тәріздегі орындықлардың қырқымдағы көрінісі һәм бұл жерде сол студенттер отырған уақытта бір-біріне зиян тимеген алда өту, яғни проход орындары көрсетілген, һәм олардың ені ұзындығы қандай болу керектігі көрсетілген. Бұл жерде сол жоғары оқу орындарының интерьер комиссары көрсетілген, яғни бұл сол интерьерде имараттың ішкі функциясына қарап таланады. Яғни сол имараттың ішкі функциясы дегеніміз сол құрылған имаратымыздың қандай бағдардағы қанегеліктілерді таярлап шығаруыменен байланысты болады. Соған қарап отырып имараттың сыртқы көрінісі таңдалады. Енді жоғары оқу орындарында сыртқы көріністерді таярлаған сыртқы көріністеріне безектеген уақытымызда жүрде хәдден тысқары безектер беру, ямаса оларды айналы етіп қою ұсыныс етілмейді. Яғни сол әрбір мемлекеттің, өзінің милеттің келіп шығуына олардың милли үрп әдеттерін, тарихи естеліктерін, һәмме нәрсені есеп алған алда һәм су оқу корпусының аппаратының функционал вазифасынан келіп шыққан алда жойбарлау ұсыныс етіледі.